Қытайдағы қандастарымыздың ұлттық өнерге ерекше ынтық екендігін жаһан қазақтар біледі. Әсіресе олардың айтыс өнеріне деген ықыласы бөлек. Қытай қазақтары мекен ететін Шыңжаң аумағында аламан айтыс ұйымдастырылып тұрады. Барлық салт-дәстүрі сақталып, Шыңжаң аумағындағы бар қазақтың басын қосқан облысаралық аламан айтыс биыл 17-ші рет өткізіліпті. Ұлттық үрдісте ұйымдастырылған айтысқа біздің тілшілер де көзайым болып қайтты. Аламан айтысының ашылу салтанаты алаң ортасынан өткен қазақы көштен басталды. Жезтаңдай әншілер, мың бұралған бишілер мен дәулескер күйшілер өнерлерімен жұртшылықты көзайым етті. Бейресми қазақтар құрылтайы секілді бұл айтыс. Суырып салма ақындардың өнерін тамашалауға Шыңжаңның Шиху қаласына бүкіл Қытайдың қазақтары ағылды. Қазақстаннан да арнайы ат басын тірегендер болды. Ақпараттық, ұлттық, саяси маңызы бар. Ең көлемді шара деп айтуға болады. Қытайлардың өзінің саясаты бар, жаңағы біздің Қытай ұлттық мемлекет, біз көп ұлттық мәдениеті бірдей дамитын еліміз, көп мазмұнды ұлттық мәдениет құраймыз деп өздері саясат айтады. Соның бір шын мәнінде көрінісі болып саналады бұл. Биылғы айтысқа іле қазақ автономиялық аймағынан 40-қа жуық ақын қатысуда. Арнайы қонақ ретінде келген ел ардақтылары, көпті көрген көне көздер жас ақындардың өнеріне жоғарғы бағаларын да баталарын да берді. Бүгінгінің айтыс өнерін әлі де ұштап, бұрынғының үлгісіне сай келтірсе деп ниет білдірді суырып салма өнерінің ардагерлері. Қазіргі заманға айтысымыздың ұлттық өнердің әсіресе, өз ұлтымыздың дәстүріміздің деңгейі төмен емес, жақсы. Біздің қажет ететініміз бұрынғы дәстүрлі айтыс. Біздің тұсымыздағы айтыс Біржан Сараның айтысы, Әсет Рысжанның айтысы, Жамбыл мен Нұрекеннің айтысы секілділер. Айтыс майданының маңайында киіз үйлер тігіліп, алтыбақан құрылып, салт дәстүрге сай той думанмен жалғасып жатты. Қандастарымыз той думанды ұлттық үрдісте ұйымдастырды. Қатар-қатар тізілген қазақы киіз үйлер мен ұлттық киімдер киген қазақ бауырларымыздың арасында жүріп, өзіңді Қытайдың бір қаласында емес, қазақтың кең даласында жайлауда жүргендей сезінесің. Айтысқа алыстан келіп шаршаған меймандар киіз үйлерге жайғасып, ұлттық тағамнан дәм татып, қолөнер бұйымдарын тамашалады. Қала маңындағы ауылдарда аламан бәйге ұйымдастырып, көкпар тартылды. Осылайша Шиху қаласы шырайланып, Шыңжаң қазақтары шаттыққа бөленді. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, ұлттық арна, Шыңжаңнан.